Елордада тіл мерекесіне орай ғылыми конференциялық жиын өтті. Қатысушыларға тіл саласын дамытуға арналған ғылыми кітаптар мен оқу әдістемелік құралдар таныстырылды. Ұйымдастырушылардың сөзінше шараның мақсаты ана тілімізге деген құрмет пен сүйіспеншілікті арттыру. Аталған мереке ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынұлының туған күнімен қатар келгендіктен жиын соңында қазақ тілінің мәртебесін көтеруге шығармашылық белсенділік танытып жүрген ғалымдарға Ахмет Байтұрсынұлы төсбелгісі табысталды. Мемлекеттік тілдің мәртебесін көтеру деген ең бірінші өзімізден бастауымыз керек деп ойлаймын. Сондықтан да нақтылы әркім өзінің орнында мүмкіндігі келгенше соған қызмет ету керек. Бесіктегі баладан үлкен ақсақалға дейін оған құрметпен қарау өз мәдениеті өзімізден басталу керек.